Тәуелсіздік тірегім. Дәл осы тақырып аясында Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалының Жас Отан, Жастар қанаты және Альфа академия, Білім академиясының ұйымдастыруымен пікірсайыс турнирі өтті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған шараға мектеп оқушылары тартылған. Білімділер турасындағы толық ақпарат алдағы бейне материалда. Қоғамда өзінің орнымен пікірі бар жастарға қолдау көрсету мақсатында ұйымдастырылған шараға мектеп оқушылары тартылған. Бойында шешендік қасиеттері бар шәкірттерді алдымен онлайн іріктеген пікірсайыс турнирі ақтық мәресін офлайн өткізуді жоспарлапты. Білімді жастардың болашақтарына нық қадам басуына барынша септігін тигізуді көздеген Жас Отан жастар қанаты мен Альфа академиясының бұл еліміздегі үшінші мегаполисте жасап отырған алғашқы қадамдар екен. Біз Альфа Білім Академиясы осы Алматы қаласында көптеген жаңағы шығармашыл жұмыстар, жобалар, жаңағы пікірсайыстар көп жасайтынмыз. Осы келгенімізге не бәрі 3 ай болды, осы 3 айдың ішінде үлкен деген жаңағы жобамыз осы пікірсайыс болып тұр. Ойын мықты болып жатыр, оқушылар өте дарынды, жан жақты, сөйлеу мәнерлері де, қабілеттері өте мықты. Бірлескен жобада мемлекет басшысының жолдауын жастарға насихаттау басты назарға алынған. Қазақ әдебиетінің үздік шығармалары, ел тарихындағы ең жемісті жылды көрсету, бүгінгі заманға ең қажетті бизнес түрін көрсету сынды тақырыптар қозғалған пікірсайыс турнирінде мектеп оқушыларының ең өзекті мәселесі, жастарға арналған ең үздік мемлекеттік бағдарламасында тақырыптарда кеңінен сөз болды. Сондай-ақ қазақ тарихындағы ең сәтті шайқасты көрсетуге келген шәкірттер алдарына жан салмады. Мен болашақта өзім тренер болғым келеді, яғни тренер дегенде педагог саласында да, филология саласында, яғни басқа оқушыларды дебатқа, пікірсайысқа, немесе басқа да бір бизнеске үйреткім келіп жатыр. Себебі осы пікірсайысқа келу арқылы мен өзімнің ораторлық қасиеттерімді толықтай дамытып жатырмын, және осыған өте қуаныштымын. Себебі егер тұлға өзінің ойын толығымен жеткізе алса, онда оның мүмкіндіктері мүлде шектеусіз болады. Адамның ақыл ойының дамуына үлкен әсер ететін мұндай дебаттардың әсіресе оқушылардың арасында жиі өткізілуін қос қолдап тұрып қолдайтындардың бірі Шымкенттегі Дарын орталығының директоры Раушан Омархан қызы. Балаларды шешендік өнерге баулу арқылы еркін ойлауына жол ашамыз деген педагог қолдан келгенше қолдау білдіруге дайын екенін жеткізді. Дебатқа қатысқан оқушылар патриотты, білімді, ақылды, болашақты жарқын еліміздің керемет мамандары болатында дәлел. Себебі осы уақытқа дейін мен айтып атыр, мысалы Асхат Қанатович Аймағамбетов министр өзі со дебатер болған екен, дебатқа қатысқан, яғни дебатқа қатысқан балаларымыздың қандай қабілеттері дамиды. Міне, ойлау қабілеттері, жан жақтылығы, терең ойлар, кітап оқу. Мысалы, дебатқа қатысқан кезде өте өзекті мәселелер талқыланады. Ол мәселелерді талқылау үшін оған дайын болу керек. Сол мәселелердің бәрін көтере білу керек. Мәселе болған жерде оны шешу жолдарын ұсыну керек. Сол сияқты осындай оқушыларымыз көп болсын. 50-ге жуық білім ордасының оқушысы қатысып отырған пікірсайыс турнирінің жүлде қоры да қомақты. Жалпы командалық нәтиже бойынша финалистер Альфа академиясының шетелдік дайындық курстарына сертификаттармен марапатталатын болады. Гүлнар Асқарқызы, Нұрқожа Мамилов, Нұржан Ақшолов, жаңалықтар.